Осы аптада Қытайдың сыртқы істер министрі Ван И. іссапармен Вашингтонға аттанады. Уолл Стрит Джорнал газетінің жазуынша, ол мемлекеттік хатшы Энтони Блинкенмен кездесіп, Сан-Францискода өтетін Си Цзиньпин мен Джо Байденнің кездесуіне дайындықты пысықтамақ. Себебі Қытай төрағасы америкалық әріптесінің қараша айында өтетін Азия, Тынық мұхиты экономикалық ынтымақтастық саммитіне шақырылын қабылдаған еді. Сондай, ақ қытайлық бизнесмендер, мәдениет және спорт қайраткерлері Нью-Йоркке аттанып, шараларға қатыспақ. Онымен қоса, өткен аптада екі елдің үкіметтік емес ұйымдарының өкілдері 4 сағаттық виртуалды келіссөздер өткізгені белгілі болды. Оған Компартияның халықаралық байланыстар жөніндегі жоғары лауазымды өкілі Президент Шау қатысқан. Қайта кету керек, ақ үй екі ел президенттерінің кездесуін бір жылға жуық жоспарлап келеді. Биылғы жылдың ақпанында Пентагон өз аумағына кіріп кеткен Қытайдың аэростатын жойып жібергеннен кейін, Пекинмен ара қарым, қатынас сол, дипломаттардың бір-біріне сапары тыйылған еді.